Алматыда осыдан бірер жыл бұрын 2012-2016 жылға арналған жолаушылар көлігін дамыту бағдарламасы жасалған еді. Ал 2013 жыл қоғамдық көлік жыл деп бекітілген болатын. Содан бері қала көшелерінде экологиялық таза көліктер қатары арта бастады. Биыл су жаңа 200 муниципалды автобус сатып алынса, қазір оның 150-і жолаушыларға қызмет етуде. Қалған 50-і жыл соңына дейін іске қосылады. Сондай-ақ 195 троллейбус пен 17 трамвай сатып алынған болатын. Алдағы жылы қоғамдық көліктер саны едәуір көбейе түспек. Келесі жылы біз сол мына Европейский дамыған банктің несиесі бойынша тағы 200 автобус аламыз ба деп жоспарлап отырмыз. Қазірдің кезінде уже шартқа қол қойылған мына Алматы электротранс деген қоғамдық мекеме бар. Солар осы 200 автобусты алады. Одан кейін мына облигационный займ ақша бар осы қаланыңызда. Сол займ арқылы мына жекешелендірген мекемелерге тағы 200 автобус осы мына газбен жұмыс істейтін автобус ол да алынатын болады. Осылайша экологиялық таза қоғамдық көліктер саны 1000-ға жуықтайды. Бұл қаламыздағы жолаушылар көліктерінің 60% құрамақ. Сонымен қатар алдағы жылы ауыз толтырып айтарлықтай тағы бір жаңалық алматылықтарға қызмет ететін тағы бір қоғамдық көліктері жеңіл рельсті трамвайлардың пайда болуы. 2014 жылдан бастап оның рельс жолдарын орналастыру бойынша жұмыстар басталады деп күтілуде. Ал көліктердегі қызмет сапасын арттыру үшін қазір қалада жұмыс істеп жатқан 24 тасымалдаушының саны 5-ке дейін қысқармақ. Мына Сингапур деген мемлекет бар. Кезінде осыдан 10-15 жыл бұрын оларда да 30-дан аса тасымалдаушылар болады. Одан кейін қазірдің кезінде, мысал үшін, оларда сол қаланың өзінде 2-ақ тасымалдаушы жұмыс істейді. Алматылықтар қазір жаппай метроға отыруды әдетке айналдырды десек артық емес. Күніне оған 24 мыңнан аса жолаушы мінсе, одан түскен табыс 1 миллиард теңгеге өскен. Тұрғындар бүгінде 7-1 метро бекетін пайдаланса, алдағы жылы Сайран және Мәскеу бекеттерін іске қосу жоспарда бар. Әзірге жолаушылардың басым бөлігі балама көліктерді пайдаланады. Мәселен, биыл қала әкімдігі сатып алған 200 экотакси халыққа қызмет етуде. Қазір жоспарда газ құю бекеттерін салу қарастырылуда. Сейчас мы готовы со своей стороны оказать любое содействие. Қазір біз өз тарапымыздан қолдау білдіруге дайынбыз. Енді қаламыз үшін ең маңызды жоба газ құю бекеттерін салу болып отыр. Қоғамдық көліктердің барлығы газға көшірілетін болғандықтан бұл кезек күттірмейтін мәселе. Әзірге қаламызда 3 газ құю бекеті бар, тағы 2-і салынуда. Алда олардың қатары әлде арта түспек. Соған орай былтыр Қазтрансгаз бен әкімдік өзара меморандумға қол қойған болатын. Яғни Алматы газды төмен бағамен сатып алады. Бұл болашақта экологиялық таза көліктер санын 100%-ға жеткізу үшін жасалған қадам. Әли Алмаутова, Әсет Құндақбаев, Мадина Мүсілім, Алматы телеарнасы.